Хан Тәңірінің мұзбалағы артына айрықша өшпейтін із қалдырған ақиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың туғанына 90 жыл толуына орай Шоқан Уәлиханов атындағы облыстық кітапханада өмірдастан ретро әндер кеші өткізілді. Кешке театр әртістері мен колледж өнерпаздары, студенттер қатысты. Шара Қазақтын ақиқ ақыны Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығын еске алумен басталды. Жалынды жырлар арқылы жастардың азаматтық және патриоттық сезімін дамыту мақсатында жүргізілді. Кеш барысында ақын қаламынан туындаған төл шығармалар жатқа оқылып, сөздеріне жазылған әндер шырқалып, театрландырылған қойылымдар көрсетілді. Ақын жайындағы ой-пікірлер де айтылды. Бұл кеште ақынның фариза, поэзия, туған жерге, махаббат диалогы, ғашықпын және тағы да басқа өлеңдері жатқа оқылды. Жалпы бүгін жастарға ақын шығармашылығы насихаттау мақсатында өмір мен шығармалар желісінен құралған театрландырылған қойылым ұйымдастырып отырмыз. Жалпы жастар ақынның шығармаларын іздеп, осы кітапқа деген қызығушылықтарын арттырып, одан әрде жалғасын табады деген үлкен сеніммен айта аламыз. Кеш барысында ақынның өмірі мен шығармашылығы туралы материалдар, оның жыр жинақтары, фото суреттері таныстырылып, ақын еңбектері жинақталған кітаптар көрмесі оқырман назарына ұсынылды. Ақын мұрасы, маржан поэзиясы, мәңгілік болашақ ұрпақтың еншісі, өлең құмар халыққа таусылмайтын сый мол қазына болып қала бермек. Бүгінгі кеш өте керемет болды және де мен өзіме қатты әсерлі неше Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері көп және де сол өлеңдерінің әр оқушының айту мәнерлерін, айту шеберліктерін барлығын тыңдап өзіме көптеген әсерлер алдым. Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін сүйіп бала кезден тыңдаймыз, қазір де жаттап келе жатырмыз, түрлі іс-шараларға қатысамыз. Мұқағали Мақатаевтың биыл 90 жылдығы, енді осыған орай көптеген концерттер болады деп ойлаймыз. Осыған да атсалысамыз, белсенді қатысамыз. Мұқағали Мақатаев шығармашылығына арналған кеш көпшіліктің көңілінен шықты. Алдағы уақытта да игі шаралар легі жалғасын таппақ. Нұрсана Әбілқасым, Ернар Сатыбалды, 77 News.